Исен Мсіз Трудан Тур Эфирда, Татарстан Хабарлары, студияда Айгүл Бәдрединова, бүгін программада. Түбәнкамада өзі-өзіне қол салған 22 яшлы жігітінің өлімі бойынша жинаят іші аштылар. Матер плохо стала, я побежала за это, на шатырке. Кім ғайыплы, құқық сақшылары мәлі башқа сәбәп мән? Толырақ Айза Шаймарданов. Ойша жерлі өзілер әсірден шығандар арасында барған қоршылық давам еті. Мы говорим, оплатить будет. Нет, поднимают голову вот так и говорят, что не будут с нас деньги просить. Әлігі шығазыр сутқа қадар бары жеткен. Дүрісілік кем яғында? Бұқақта толырақ Аниаз Рахман. Көптен күтілген бәхіт. Исен сонушы. Квартирда Руслан Хұнжынып. Гарлигіне түзе алмыша, өз-өзіне қол салған Түбәнкамада 22 яшлік егетнің өлімі бойынша жинаят іші аштылар. 19 октябрьде ол үй төбесінен ташлана. Туғандарына видео язма қалдыра. Онда құқық сақшыларын ғайыплы бүкіннаны тұтқарлап жіберген болалар. Видеоны әлігі текшірушілергіне көрген. Қазір ішкі ішілер министрлығында ішкі текшіру бара. Бұл фажиге артында нәрсе тұра? Құқық сақшылар тарапынан қиырсытылу ма? Әлі Түбәнкама бандитларының ұшытуы ма? Илнас туғаннары һәм яҡыннары өчен мәңгегә шундай булып истә ҡалыр мөғәйен. Йәш, ғәйрәтле, шаян, әмма 19 октябрь көнө 22 йәшлек егет 10 ҡатлы йортның түбәсеннән сикергән. Аның әтисе белән әнисе килде. Мыны күрүгә әнисе аңын юғалтты. Мин нашатыр артыннан йүгердем. Фажиға артында нәрсә тора соң? Нишкәлекләре бүген ашыҡлана башлады. Үлемгә китергән хәзер бер нишә версия атыйлар. Беренчесе, бүген кайбер мәғлүмәт чаралары белдергәнчә, Илназ аккумулятор һәм автомагнитофон урлауда ғәйепләнгән. Ә хоғыҡ сақшылары жазалағаннан соң ғәрлегенә түзә алмыйча үз-үзенә ҡул сала, сикерер алдынан йәнә сул шундай видео мөрәжәғәт тағылдырған. Икенче версия безгә ышанышлы шығанаҡтарҙан килеп ирешелгән мәғлүмәт буйынша, машина хужасының яҡыннары 22 йәшлек егеткә көч ҡулланып, аны жазалап урланған жиһазларын ҡайтарта. Яғни, Илназ әлі полиция участогына қиналғаннан соңын әләгі. Әти әнилері әлігі бір недәшмей, әмі журналистлар білен оралашқанда міне шуны хәбәр әйтәләр. Аңа яла яғалар, біз ғәділлікке ерішіргә тілейбіз, ул ғайыплы түгел. Ішкі ішілер министрлығы хәбәр әйтуі бойынша, хәзір Түбәнкамаға министрлықтың үзәк аппараты комиссиясы жіберілген. Ішкі қорқынышсыздық идарәсі вәкілләре дә эшли. Үш полиция хезмәткәре қолға алынған. Татарстан тикшерү комитеты іш урынында вәкаләтләрен арттыру мәддәсе буенча җинаять эше ачты. Без аларны яклаучы адвокат белән дә элемтәгә чыктық. Целый перечень противоречий и иных обстоятельств, которые подтверждают нашу версию защиты в данной ситуации, что мы подзащитные ни в чем не виноваты. Шул исәптән хәзер тотқарланған хуқ сақшыларының мұңа ұқшаш башқа жинаятларда қотнашу болу болмауы да текшірілі. Түбәнкамадан Айза Шаймарданов, Эльвира Сафиулина, яңалықтар сырғанала. Қазанда районара суд приставлары бөлігі жетекшісі Жанна Алпарованы тұтқарладылары. Бұл қақта Татарстанның текшіру комитеті хәбәр етті. Исі өзгершіребіз Алпарова қората өкәләтлерін арттыру білен бәйлері үште жинаят іші қозғатылған еді. Оның жетекшілігіндегі бөлік 1 миллион ярым сум бұрын үшін төлеген ұйышмадан оны екінші топқыр тәләп ете башлаған. Мұнан тыс Жанна Алпарова Адмирал сәуде өзегіндегі янғын бойынша жинаят іші білен де бәйлі. Йортсыз да қал миллион ярым ақша да тәләп итсеннәр. Яшел Үзән районының Ойша жерлеге хакимияте мында яшәгән шиген табырыннан аларның йортларын сүткән өчен киткән шығымнарны каплатмақшы. Исезгә төшерәбез, августта Ойшадә шигәннәр яшәгән 16 йортны җимерделәр. Ул вакытта жерле хакимият авыр техника яллап төзелеш корылмаларын юк итә. Тик табыры риза түгел. Мондай бәяне каян алганнар? Сорауга җавапны шигәннәр белән бергә Нияз Рахман эзләде. Шиган йортларын ойшыдә быйыл август айында әнә шулай ауыр техника белән җимерәләр. Монда суд приставлары, полиция хезмәткәрләре, җирле администрация вәкилләре суд карары нигезендә ул вакытта барлыгы 16 йорт юкка чыгарыла. Ойша бистәсенең кооператив урамында әле күптән түгел генә нәкъ менә бу урында шигәннәрнең йортлары бар иде. Күргәнегезчә, хәзерге вакытта аларны сүтеп атканнар. Бүгенге көндә исә нәкъ менә Ойша җирле үз идарәсе шигәннәрдән һәрбер йорт өчен якынча 337 мең сум акча таләп итә. Они клялись вот так, мы говорим, оплатить будем. Нет, поднимают голову вот так и говорят, что не будут с нас деньги просить. Әлеге участокларда хәзер законнары үштә төзелгән 4 йортына калган мондай эшче шигәннәр бездән сорап торучы булмады. Үзебез сүтеп бетерәйдек акрынлап диләр. Хәтта
жихазларга зыян келет деп зарланалар. Бурышы булулары белән килешмиләр. Поломали, сложили все на одном месте. Без аларга ни өчен акча түләргә тиеш? Мондагы йортларның күбесен үзебез сүттек. Ә алар бергә килеп безнең агачларны, материалларны алып киттеләр. Алар бит утынга ярар иде, менә дигән тактылар. Хәзер исә 1,5 млн сумнан артык акча таләп итәләр. Хәзер әлеге Шешел үзән районы судында каралган һәм шигәннәрдән ойша җирле үз идарәсе техника җәлеп иткән өчен 1,8 млн сум акча таләп итә. Бу баяны алар кайдан чыгып алган һәм ни өчен саннар шул кадәр югары? Әлеге сорау белән без ойша җирле үз идарәсенә мөрәҗәгать иттек. Мин сезгә хәзер бернинди аңлатма бирә алмыйм. Җирле үз идарәгә барыгыз, анда урын басарга мөрәҗәгать итегез. Какие данные у меня могут быть, если я работаю только из дома как месяц? Я понятия не имею, о чем будет разговор. Тик менә Екатерина Демидова безнең сорауга җавап эзлисе урынга качу юлын кулай күрде. Может, вы выйдете, скажете нам пару слов? Нет, я не выйду. Җирле үзләр рәисе хәзерге вакытта менә шушы бүлмәгә кереп качты, чыкмый да һәм бернинди комментарий бирүдән кызганычка каршы баш тарта. Җирле администрация аны шулай үзенә су капканы, суд аларны яклап карар чыгарган әшегәннәр бирешергә җыенмый. Татарстан югары мәхкәмәсендә анда да дөреслек табылмаса, Европаның кеше хукукларын яклау судына кадәр барырга җыйналар. Яшел Үзән районыннан Нияз Рахман, Александр Лабанов, Яңа Гасыр каналы. Әуршада күптән көтелгән бәхет 24 фатир хуҗалары бүген үй туйларын билгеләп үтә. Хәзер район үзәгенә эшкә олдан килеп йөрисе юк. Хезмәт урынына җәяү генә дә барып җитәргә мөмкин. Яңа торак шартлары кызыктырырлыкмы? Аршадан Руслан Хөсендинов. Әйдә, ачкычлар алып кайтыйк. Арша районы Югары Мәтәскә авылында яшәүче Алсу һәм Фаиз Сабировларның шатлыклары эченә сыймый. Алар бүген 2 бүлмәле фатир ачкычын ала. Моңа кадәр көн саен авылдан 7 чакрым Аршага килеп эшләргә туры килгән. Аның бит әле юлы гына түгел, бензины да бар. Кайтырга килергә. Сабировлар бер көттәй 3 ул тәрбияләп үстерә, шуңа да уңайлы фатир бик кирәк иде диләр. Бүген авария хәлендәге торактан күчүчеләргә һәм социаль ипотекага фатир алучы 24 гаиләгә зурлап ачкычлар тапшырдылар. Ишен кулына тәбрик итәм, ишен сау булыгыз, яме? 2 улыбыз бар иде, 3-нче улыбызга бәбегә узгач, үзегә баргач, безгә малай диделәр. Шуннан инде менә бу программа турында ишеттек тә, чиратка бастыкны 3 ел дигәндә, без инде фатирлы булдык, Аллага шөкер. Монда күчене беткәч инде, бөтен туганнарны җыеп, аш үткәрәсе була инде. Ой, кейфер, әйбәт, журнда, жоғарға крандары бар, мойкалары бар. Дания Нұрмұхаметова 24 ғайлы арасында авария хәлендәге тұрақтан көшкен бірден бір ғайлы. Маңа қадар 1960-шы елда түзілген баракта яшаған, көптен түгіл аны сүткенлер. Хәзір Дания апаның 60 квадрат метрлі 2 бөлмәлі фатиры бар. Яңа айлға қадар ижи хазлары сатып алып, тезірек яңа тұраққа көшерге қиялана. Аллаға шүкір, мен шушындай мотор квартирда яшермін, яши алырмын екен деген ой келді. Исен сол шушы үйімде бәхетлі тұрмыш кешіріп, бәхетле картлык кешереп, балаларым белән алар килеп китеп, кияуларым, анакларым белән бергә матур итеп яшәргә язсын. Тварин жилье буенча 160-ка якын квартир бирелде инде безнең. Һәм менә бу безнең кыска вакыт эчендә генә салынган яңа йорт, Муса Җәлил тугыз адресы буенча. Яңа йорт шәһәр үзәгендә диярлек урнашкан, бирдә балалар мәйданчыгы янында гына мәктәп, балалар бакчасы һәм хәтта боз сараена кадәр урнашкан. Аршада быел торак программасы буенча 5 йорт төзелә, киләсе елга тагын 7 йорт сафка бастыру планлаштырылган. Арша районыннан Руслан Хусындинов, Әмир Залюшев, Яңа Гасыр каналы. Тырышып ясалган тырыш шишмәсе тирәсен җимерәләр. Халык аптырашта, безгә Сарман районының Җәлил бистәсендә яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Алар яратып ял итә торган урынсыз калабыз дип борчыла, чөнки шишмәгә сукмак җәй кыш өзелми, ә берничә атна элек аның территориясен казый башлыйлар. Бу нәрсә белән бәйле безнең хәбәрчеләребез шунда юл алды. Суы йомшак, йошкын утырмый. Ләззәт Гыниятуллин көн саен иртән шушы шишмәгә суга йөри. Бер 15 ел йөрим, көн саен иртән. Үзем ашы, самыкларны иптәшкә ашы, көн саен чәйгә шуннар тотабыз. Чынлап та бу тирәдә ниндидер эшләр алып барыла, әле үзләренә кар капламаган. Баксаң, дистә халкының су проблемасын хәл итәргә тырышалар икән. Чөнки хәзер ул монда алтын бәясенә йөри. Кама елгасыннан алалар. Ара ерак 10 чакрым. Шуңа 1 кубометр өчен 50 сумнан төлиләр. Бу күрше районнарга караганда 2 тапкырга кыйммәт. Мария Кукушкина узган айда коммуналь хезмәтләргә 1700 сум түләгән. Яртысы су өчен. Куда денешь платим? Су өчен күп түлибез. Түләми дә булмый. Шуңа бик экономияләргә туры килә. Кирәксә кирәкмәсә дә агызу юк. Җәлилдәге проблеманы тырыш шишмәсе ярдәмендә шишергә булганнар суы, химик матдәләре һәм катылыгы буенча тиешле стандартларга туры килә. Бирдәге 4 чыганактан бистәгә кадәр махсус
тұр балар сұзғандар республикада ердем ете. Ноябрь озағында линия сапқа басар деп күтілем. Бір километр бада бұт тартылған біздің источниктен бұл тұрыш кешмесінден допасел күдіп ете өзінде қам. Онда уже насуслар, қам наладқы бара, пусканалашын работы. Өлейбіз енді жыл ақырына бұлышыны түгәлдерге. Тек әлігі шарағына проблеміна тұлысын шәхәлетме ешек. 78 көп қатлы тұрақ гертіні бірләштірген, әм 15 мүнгләп қалық ешеуші бестеге ел сайын 720 мүн кубометр көлемінде су керек. 1500 кубометр суткаға су алып бола, әбізің патребнісі 1 суткаға 2000 кубометр. Хәтебі дүрттен бірін біз өзімізде су білен тәкмейдер үшін қалықны. Тағын бір олым суыны көрші ауызына қайдан құдырту. Онда яңа шығанақлар ашықлағанлар. Әтіріш шешмесі тересінде шілеушілерге жәлелілерінің жидді тәләбі бар. Қалықның яратқан табиғат пішмағына зиян салмасынлар еді. Сарман районынан Гүзәл Әлім ва Фуат Гайсин, Булат Шафиғулин, Яңа ғасыр каналы. Әгіржі районының Ақбарс холдингіна кірген қожалықларға 5 айлық қызмет хақы бойынша бұрышларының 3 айы үшін төлегендер. Бұл хақтағы сюжетіні біз сізге ұзған атнадағы тапшыруларының бірсінде көрсеткен едік. Лекін ауыл халқының сүйінішлері ұзаққа бармай, оның артынан шымлы хабар да келіп жетеді. Бұл хақтағы сюжетін сіз Туған жер тапшыруында ертеге кешкі сағат 6-да көре аласыз. Сіз Татарстан хабарлары тапшыруының тіп шығарылышын қарайсыз алдағы минутларда. Ленинградларға үш табу жеңілейе. Необходимо поменять законодательство. Дәулет думасы депутатларының физик мүмкінліклері шеклі болған кішілерге ердем инициативаларын Ләйсән Сабирова ішітті. Тіліні білімнің ердемі. Мағлұматына ұшықлау үшін мен 1-2 минут керек болашақ. Үнімді де қолығыз. Икі тіліні де көмел білу үштен ішік ердем ете Гүлна Сафиддинова білішті. Инвалидларының үшмен тәмін ету процесін жеңілейту Россия хүкуметі қолық мәшғолігі торындағы законға өзгәрішлер күртіні сұрай. Ғамәлдегі документы шізләушілеріні бір категорияда тұплай, қам инвалидларының иқтияжын есепке алмай. Бұ мәселе бүгін Қазанда Дәулет Думысы қам Татарстан парламентінің профилі комитетларының ұртақ ұтырышында қоралды. Закон 2019 жылда ғамәлге кірге тиеш, оңа қадар инвалидлар нәрсе білен мәшғол болырға тиеш. Ләйсән Сабирова репортажында. Шабан тойында бір от бар еді. Оның янына келіп, мен оны фотографировать етіп алдым. Шулай етіп, от картинуға көші Камил Тукаев лайықлы елді рәсім есі. Жайыта, мені лауреаты Нижнем Новгороде на выставке дали лауреаты. Татарстан пенсионерларының барлық сәләтлерін қам мәшғолігін федерал депутатлар ұзған күні көрді. Республикада социал ердемге тұтылған оқшаның қар екінші сумы үлкен ештегі күшлерінің мәшғолігіне кетті. Татарстанды бешті белгілерді оқушы білен шағыштырыр, едім береді көп юнәлішлерді бірінші әйді барушы боларға ұмтылалар. Хорошая форма. Когда выездное заседание профильного комитета Государственной Думы проходит в одном из регионов Российской Федерации. Ну и, безусловно, я думаю, польза и для вас будет, для депутатов Государственной Думы, которые увидят практическую жизнь и реализацию федеральных законов в этой части. Инвалидларның мәшғүлігін ұйыштыруда да активлық керек. Россия хүкіметі халық мәшғүлігі тұрғындағы законға түзетмелер күртіні сұрай. Әліге қызмет ұрынары білен физик мүмкінліклері шекле қар үшінші күшігіне тәңетілген. Мәшғүлігі өзәкілерінде үшізләуші инвалид деген түшінші үйік. Отдельное специфическое внимание. Медицина, социальная экспертиза, блин, эшлерге, керек, оларын тірлеткендеру программы, ларында, әлеге инвалидка, нинди, эш башқарыға мүмкін болуы көрсетілерге тиеш. Физик мүмкінліклері, шекле, кишілерге, эш орынна бару үшін, оңайлы маршрут түзінде есепке алуыны сұрайбыз. Закон 2019 жылының бірінші январынан ғамелге кірге мүмкін. Проектіні үш түбе куплаған қолғанлары тәкдим кіртмеген. Түзетмелеріні кізгі сессияда үш оқылышта қабыл етерге ойлайлар. Тағын бір мәселе, пенсияның тупланмалы үшін төлеуінің якынша уақыты. Совет Федерации по социальной политике поддерживает данный законопроект. Ләйсән Сабирова, Рәмзил Гарипов, Яңа ғасыр каналы. Бүгін Татарстанның дүнияға нешік ауаз салуын үйрене башладылар. Қазанда Россия түбәкләрінің тұшқы мінәсәбәтләрі Татарстан тәжірибәсі деген фәнни жиын өте. Россия көлем саясәтшілер, дипломатлар, хәмілгішілер республика моделіне өз бәясін берді. Шында ұқ тәқдімде Яңғырай түбәкләрінің статусын белгілеуші Ауропа конвенциясын қабыл етерге шақырдылар. Татарстанға дүнияға танылу нәрсе берді. Айзар Шаймардан ұшыл хақта. Татарстанның мұстақыл республикалары дүнияға шығу әлі 90-шы иллар башында башлана суверенитет хәм конституция қабыл еткеннен соң республика түрлі иллар үлән қызметтәшілік ете башлай. Ол уақытта президент Минтимер Шаймиевнің бірінші іш визиті туғандаш дәулет Түркияға, аннан Чехия, Кения, соңырақ ісә Ауропа илләренә була. Нәқ мұна шыннан соң Татарстан дүнияға таныла башлай.
Татарстан турында советлар иле торқалғашқына еште башылар. Республикан ол уақытта татарының шанлы тарихы хам нефті білен танытқанар. Шит иллерді ешауше 1 миллионан артық татарлар біленді әлімді жайланы. 41 шит илде 146 татар үшмасы ішлеп келе. Татарға бейлі болған барлық мәселелеріні біз шушы өзі біздің шушы түбәкілерді, шит иллерді болған татар үшмалары арқылы ішлепіз. Әмшері ғасыр уақыт ішінде Татарстан дипломатиясы түшінчесі барлыққа келді. Бүгін республика 140 ил білен сәуде еді. Татарстанның түш сәуде көлемі, мұнда көресіз, 11 миллиард доллардан артық. Әйтірге керек Алманияны. Иң бірінші етіп, шынки Алманиядан біз алабыз машиналар. Әм Алманияға түрлі химия продукталарды сатабыз. Нәтижеде Татарстан шет елден инвестициялар жәлеп ету бойынша Россияда бүгін бірінші орында. Біз өзіміздің экономиканы шақты конкурентлік дәрежесіне көтердік. Регионлар түрлі Россияда. Кімнің бір мүмкіндігі бар, кімнің бір жоқ. Ләкен шығырләмеші бұл мәселі білен бір қалда болмай. Татарстан моделін бүгін дипломатлар да юғары бейләді фәнни жиын нәқшу жы темаға бағыштанды. Республика Татарстан – это действительно уникальный. Татарстан шетелер біле шілігді шыннан да өзінші әлекілі түбәклерге өрнек болырдай олға кеткен республика. Еліне санкциялар біле шекілігінде түбәклер қызметтәшілікіне дауам етті. Вызывает восхищение то, что делается в Татарстане. Татарстан бізді сұқлану хисләрі оята. Мұнда зур олға кетіш, инвестициялар жәліп етуде шартлар тудырылған. Әмі проблемалар да шақтай. Дүниеда түбәклердің өз білгілені ала алмау, алар неші кедері итерге тиешілігі ашық хәл етілмегенде саясат білгіші Василий Лихачев. Ол кенет бәйсізі ғиғлан етіп, Испаниядан айырыла алмаған Каталонияны мисалға кетірі. Лихачев түбәклердің статусы халықара құқық нормаларында ашық язылырға тиеш деп саны. Предложение о подготовке, о начале консультации, переговоров по разработке текста Европейской конвенции регионального самоуправления. Әлігі тәқдимнәрі сіз қалмайышақ, ертегі таманлананшақ конференцияда олар мүрәжәғат етіп қабыл етілер деп күтілі. Айза Шаймарданов, Ринат Сафин, Яңаға сіркіналы. Сонра фәнни ғамәлі конференцияның экспертлар отырышында белгілеп өтілгенше, Татарстанның шет елдер білән урнашқан мүнәсәбәтләре иғтибарға лайық оңай тәжірибе әлі совет шырында оқытуплана башлай. Бұл түрлі предприятиелерінің бір юнәлішті әшләуі, фәнни ұйышмалары һәм юғары оқу йыртлары білгішләрі өзара әлімтәдә тұруы нәтижесі. Соңғы 25 елда Татарстан шет ел инвестицияларын жәлеп ету бойынша нәтижелі система болдыра. Тілні білушілерге сұрау да зор. Екі дәулет тілінде қамил сөйлесушілер өз білімлерін күнделікті де іште де қолдана. Тоқлану орны болсын ма, мәлімет өзегі ме, олар өздеріне мұрәжәғат етушілер білен әр шақ ортақ тіл таба. Неше кетіп, Гүлназ Сайфеддинова көрді. Саня апа? Ау. Исәме? Исәме. Қалярым нешек, Саня апа? Ауырмейсің ма? Булышушы да үз тілінде рәхәтләнеп оралашып болған әңгәмәдәште, әбейләр аны күтіп ала. Людмила Шомирова социаль хезмәткәр, әнисенең башкалар белән татарча ни сөйләшкәнен аңларга теләп, кичкенәдән үзлектән татар телен өйрәнә башлый, бүген инде тел аңа эшендә булыша. Мин үзем удмурт кызы, татар телен укыдым, хәзер бик булыша ул миңа. Татарча аралаштыру мин шуннан башка булмый да, кызым җаным, русчаны аңлап та бетерә алмыйм, русчаны сөйләшә дә алмыйм. Рәхмәт иткәнегез өчен, сезнең адрес буенча бер нинди эш тә алып бара алмыйм. Мансы инде төбәк элемтә операторының контакт үзәге биредә ике дәүләт теле тәүлек буе яңгырый. Абонентларның сорауларына җавап бирәләр. Иң беренче алдына сорыйлар. Сез кайсы телдә мәгълүмәт аласыгыз килә? Я рус телендә, я татар телендә. Безнең өчен бик мөһим һәрбер абонентыбыз үзенең белгән телендә, теләгән телендә шушы информацияны алырга мөмкинлеге бар. Алло, исәмесез? Яңа сыр телекомпаниясе. Татарша шалтыратулар да күп, хатлар да яуа, ике тілді әшләуші яңа ғасыр телевидениесінде хызметкерлер татаршасыз бірне ешлі алмай. Жидекшінің қабыл ету білмәсінде рус қызлары да татарша жауап қайтара. Мен ішке орнашқанда татар тілі білу ең мәжбүрі шарт еді. Хәм татар тілін білмәсен, мен ішке орнаша алмас едім. Сәмісіз? Бізге Татар ризықларын мәлә башқасын сайлайсыңмы, үз тіліңдә сұрай аласың. Шәһәр үзәгендәге туқлану орны, биредә эшләүчеләр татар, рус тілендә дә иркен аралаша. Үлкән кешеләр дә бар, гел татар телендә сөйләштергән. Без алар белән татарча сөйләшәбез. Ике дәүләт телен шуңа сәп шит телне беләләр, бу аларга өстәмә мөмкинлек. Безнең геройлар яшереп тормый, ике телне белү аларга эшкә урнашканда өстенлек бирә, ә аңлашып эшләгәндә эштә җайлы бара. Гөлназ Сәйфетдинова, Игорь Романов, Яңа Ғасыр каналы.
Дети на льду, звезды, телевизион фигуралы шоу проектында Қазаннан 9 ешлі Ғадел Набиулин 3-ші орынны яулап қойтты. Ғадел өзінің ұсталығын Татьяна Тарасова, Илья Вербух, Максим Траньков кебек тәжірибелі шылық уақытта қырыс жүри ағзалар қоршында көрсетті. Лекен жеңу жеңіл берілмей, еш спортшы хатта оңа үмітленмейді. Не үшін бүгін Ғадел журналистлар білен ұшырашуда өзінің хис тұйғылар білен ұртақлашты. Хабаршыбез Шылпан Қасымов репортажында. В первом сезоне ему чуть-чуть вот не хватило до финала. Ғадел бұл проекта екінші тапқыр қатнаша. Біріншісінде қаты ауру себепле ол өзінің ұсталығын тиешінше көрсете алмай. Бұйылы тренер Эльвира Сельскова білен олар ұзақ әзірлене. Бізге ғадел көнігілер ясаған уақытта секіру үлішіне иқтибар етерге қоштылар. Шуңа бұл үлкеде көбірек шығырлендік. Адель Набиулин, город Казань, с номером Абравых партизанов. Сайлап алу турларын өтіп, ғадыл финалға келіп жете. Барлығы 12 бала ауза. Татьяна Тарасова көбік танылған тренерінің Қазанның еш спортшысында көріп алуы мақтауға лайық әлбәтті. Лекен жеңу жеңіл берілмей. Ғадыл өзінің шығышы уақытында екілеті аксель ясағанда еғыла. Ол юғалып қалмай, бірне болмағандай секіріп тұра, хәм шуын дәуам етті. Жеңушілеріні ықылан еткенде айрыша толқынлана. Шоу «Дети на льду звезды» награждается Набиулин Адель. Думал, что я, может быть, даже в тройку не войду, но я вошел в тройку, и у меня были очень радостные эмоции, и мне все понравилось. Чувство радости переполняло меня. Мин улым үшін бік шотландым, әйті бітір алмаслық ғырырлық еслері кешірдім. Ділләрі ханым ғаділіні кішкіні уақытта бік еш ауыр еді деп ескала. Мне сказал доктор, чтобы я закалялся, и когда я буду закален, я не буду болеть. И вот мы пошли в этот спорт фигурное катание. Спорт білгішлері балаларыны спортқа 3 ештен берге тәғдім еті. Бұ уақытта олар тез иренушен бола, хам еғылудан да қорықмайларды. Ділләрі ханым кішкіні қызында фигурлы шоуға берген. Ғаділге башқа телевизион проектлардан да тәғдімлер келе башлаған. Шылпан Қасымова, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Әлігі сағат кәшінді мәклімет спорт неуалықларын менің коллегам Елдар Сафиулин жеткірір. Елдар, қайырлы кеш. Қайырлы кеш, Айгел. Спортта алдағы күннерді бірер мауықтырғы шаршылар күтілемі. Әйір тәгі біздің Қазанда акробатик рок-н-ролл бойынша Россия көлеміндегі яршылар баштаны тамашашыларға кіру ерікілі. Бек мауықтырғы шаршылар болашақ. Спортта бұхан башқа яңалықлар турында қысқана рекламадан саң Яңа ғасыр каналында ғана қалығыз. Рубин футболшылары Санкт-Петербургның Зенет командасы білен ұшырашуға әзірлене. Бүгін Құрбан Бердеев ойыншылары ошы күнігілер өткерді. Қозан командасы олдында бик жетті мақсат ұңшысы сериядан шығу борышы тұра. Ескерті бұзабыз ұзған ұшырашуда Рубин қунақта Уфа командасына жеңілген еді. Олда қозанларының күндерші Россия чемпионатындағы лидерларының бірсі Зенет командасы. Ойын 4 ноябрьде кешке 7-де башлана. Волейболшы қызларымыз Россия кубогы үшін ярыша. Динамо Қозан волейболшы қыздары Россия кубогының ярым финалында Воронеж командасын жеңіп шықты. Паркет хужалары жоғары лигада шығыш жасаушы коллективқа бірден де оңай мүмкіндік қалдырмай. Нәтиже біздікілер пайдасына 3-0. Қозанда өзіше ил кубогы ярышында Сахалин һәм Челябі волейболшылары арасындағы күреште ерек күн шығыштан келген қонақлар шулай ук оңышқа ерішті. Волейбол бойынша ер-егетлер командалары арасында Россия кубогының дүртлік финалына жеребе өтті. Оның нәтижесі бойынша Зенет Қозан ярым финалда Новосибирскінің Локомотив білен ұшыраша. Екінші ярым финал ойынында Кузбас білен Белогорье командалары көйсін ашашақ. Ойыннар 2 декабрьде, ә финал 3 декабрьге белгіленген. Дүртлік финалы Белгардта өтешек. Белогорье өз тарихында 8 мәртебе Россия кубогын яулаған, ә Зенет Қозан спортшылары есебінде 5 жеңу. Локомотив 2 тапқыр оңышқа ерішкені бар, ә Кузбас командасы әлге 1 мәртебеде ил кубогын яулағаны жоқ. Уникс баскетболшылары Европа кубогы турнирында қунақта Хорватия командасына жеңілді есеп 74-94. Қозанда акробатик рок-н-ролл бойынша ярышлар баштана. Қозанда акробатик рок-н-ролл бойынша бүтін Россия көлеміндегі ярышлар баштана. Башқалабыздағы баскетхол спорт комплексына елінің түрлі түбәкілерінен хәрекетшен 7 ешлер жиыла. Бірінші шығышлар һәм ашылыш тантанасы 3 ноябрьге белгіленген. Иң біріншілерден болып мауығушылар ұсталықларын көрсетешек. Акробатик рок-н-ролл ярышлары 5 ноябрьге қадар дәвам ете. Тамашашыларға кіру ерікле. Әлігі мен ашынды яңалықлар еді. Исән сау болығыз. Әйірлік еш құрметті тамашашылар, эфирді қауатырышы шығарылышы.
Келесі тәулікті хауа шартлары нинди болуы турында қысқағына мәғлиметтен соң. Хауа тұрашы шығарылышының иғанышысы жиылмалы жиһаз ясаушы Данил Мастер. Изорада Орзанда егі түрлі корпусы жиһаз сізнің өлшендер бойынша. ДМ-мебель паролен айтсегіз ош бөлмесіне 25% тошлама. Данил Мастер Қозан шәһәрі Вастани урамы 23-ші йорт. Телефон 2-167-166. Әхәзірінді хауа тұрашына көшек. Яндекс погоды мәғлиметі бойынша ертегі күн якын жоғышта. Йоғым түшім иқтималы оз. Түмлі -4 күндіз плюс 1 градус. Республикамызда шоқты суытты мұның тәсерінде юлда бұзылы оқылар көтілі. Сок әм иқтибарлы болсағыз еді. Түнде күн жоғышта да температура шоқты түші. Татарстанның түнияға әгірже Мензеле Менделеевскеда бұлытлы хауа. Біраз йоғым түшімдер көтілі. Температура түнде -4 күндіз плюс 1 градус. Күннәр суытты инде бұ қышқа бір адым дейіп ойласақ та, шимбе күні температура қават плюс қамыны. Әйіртеге дүния күн батыш, орша көкмара болташта олмашыны шамбылытлы хауа, түнле орыны білен қор яуаша. Күния күн батышта, бұл ғар буа шөпірәліде оз бұлытлы хауа. Күндізгі сағатлерде йоң түшімдер йоқ дерлік. Бары тек кешке табағына біраз қор яуы күтілі. Татарстанның өзәк районлары Шистай, Нұрла, Тоқсубайда күннің екінші ортысында йоң түшімдер болашақ. Түнле -5 күндіз 0 градус. Урамда яңғырлы түссіз ноябр юлларда пішірақ дейбіз, шылайда шлесі ғамәлеріміз бары тек оқ юлларға ғана елтісіндер. Шылай ұқсызны иқтибарыңызға тоғын бір файдалы мәғлимет. Хауа тұрашы шығарылышының иғанышысы ошық акционерлік жамбуяты Марбия Фарм. Грип хам солқын тию кәйфігізні түшірмәсін, гиппафлю ярдам етер. Гриппофлю. При насморке, лихорадке, ознобе. Гриппофлю. Скорая помощь от простуды и гриппа. Гриппофлю. Умеренная цена. Хазаринда хаватрашна кушик. Келесі тәулікті бош қалабыз Қозанда күн бұлытлы болашақ. Түнде 2-ден 4 градусқа қадар салқын, күндіз плюс 1 градус. Күнде күн батыштан талған жел. Атмосфера басымы түрікіміш бағанасының 749 миллиметрін тәшкел етеді. Хауаның шағыштырмаш адымлылығы 76%. Күндізгі сағатлерді магнит дауылы күтілі, сәлеметлігізін сақлағыз. Шылай ұқсыздың иқтибарыңызға тоғын бір файдалы мәғлімет. Бакирова шифаханасы Татарстанда әйдеп барушы дауланы орыны. Ол республикамыздың шегінде әм Россияда бектон алған. Ел сайын мұнда 17 мүнінен артық кіші сәлеметлігі нығыта. Шифалы өленнәр, ескеткеш яқшы климат, тәжірибәлі дауалаушылар әм қонақшыл персонал сізге сәлеметлігізі нығытырға бұлышырлар. Наконец-то я приехал в Бакирово. Райский уголок. Татарстанская Швейцария. Номера. Слов нет. Питание чудо. Шведский стол. Комфортные переходы. Мацеста и грязи делают чудеса. Бакирово. Наш санаторий.